Mısır'da memlükter memleketinin negizini kalan Deşti Kıpşak dalasının atakta perzenti Sultan Beybarsın esimi külli İslam jurtçılığına mälim. 1223-1277 jıldara bilik kurgan atakta kolbaşı Damas kalasındağı Az Zahariya kitapkanası kümbezinin astına jerlengen. Biyıl bir kezere danqı dürkiregen kolbaşının tuğanına 800 jıl toldı. Osıgan oray 3-ci megapolistegi kalalı kitapkanada ğılmi tanımdı konferensiya ötti. Beybars İslam әлемін басқыншылардың шабуылы мен Моңғол шапқыншылығынан құтқарған тұлға. Ол қарапайым құлдан мемлекет билеушісіне дейін көтеріле алған әйгілі қолбасшы. Бүгінде күллі түрк әлемінің тарихында есімі елеулі сұлтанның 800 жылдық мерейтойына арналған конференцияда бірқатар университет ғалымдары сөз алып, оның жауынгерлік қырларына тоқталды. Жиын барысында тарихи тұлғаның сұлтан болғанға дейінгі өмірбаян айтылып, батырлық қырлары баяндалды. Мұндағы мақсат бабамыздың тарихтағы істеген еңбегі орнын жастарға көрсету, көпшілікке таныту. Мына осы тұрғыда біз көптеген жұмыстар істеп жүрміз, ғылыми жұмыстар жасалып жатыр. Елменен байланысы сол Мысыр елінде жүрсе де, өлкеде жүрсе де қолға алған байланыс 1268 жылдан басталады. Бұл кездегі жошы ұлысы бізде кейде қайта айтып жатады Алтын Орда деп. Алтын Орда жошы ұлысының Алтын Орда деген резиденциясы. Мұны осы жошы ұлысы кезінде Берке ханның тұсында Бейбарсмен осы туған жердегі билік арасындағы байланыс орнаған. Одан кейін сол Алтын Орданың ереже нелері хандар жалғастырды. 1435 жылы осы байланыс үзіледі. Сыртқы ішкі факторларға байланысты. Содан біз тәуелсіздік алғаннан кейін осы байланыс 554 жылдан кейін қайта орнап отыр. Мұны соған байланысты президент Мүбәрәктің кезінде, бірінші президенттің кезінде үлкен жұмыстар қолға алынды. Студенттерді біз оқытып жатырмыз. Одан бізге келіп мына Алматыда университет ашты. Атағы жер жарған Сұлтан Бейбарыс жайлы аңыздар мен тарихи деректер аз емес. Оның өмірлік жолдарын бүгінгі ұрпақтың бойына сіңіріп, даналық шешімдерін сөз ету аталған жиынның басты арқауы болды. Шара барысында ғалымдар мен ұстаздар тарапынан атақты қолбасшы жайлы құнды мәліметтер айтылып, тарихи фактілер сөз болды. Кезінде құлдыққа қалай түсті? Сол туралы екі түрлі деректер айтылады. Біреуі өзінің әкесінің қарсы жаулары құтқынға беретін болса, екіншісі әке шешесі қайтыс болғаннан кейін жылап атқан баланы византиялықтардың тұтқынына түсіру, алып кетіп сату, ол сатылған құлдарды араб елдерінде әскери тактиканы үйрету мектептерінде дәріс беріп, оны дамытып, мамлюктер қатарына қосып, одан кейін Египетке бой тасалап, сол жерге құлбасшылық жасап, кейін сұлтандық қызмет атқарып, қартайған шағында түркі халықтарының жусанын аңсып, табиғатын бойырған Бейбарыстың өлімі бәрімізге жанымызды қайыстырады. Әсіресе 1223 жылы дүниеге келген, 1277 жылы қайтыс болған Бейбарыс Сұлтанның есімі мұсылман елдеріне, Орта Азия халықтарына мәңгі аңыз ретінде айтуға тұрарлық. Деректер кейде аздау болып жатады. Деректер көп болғанымен оқырманның, бүгінгі жас ұрпақтың түсінуі, қабылдауы кемшін түсіп жатады. Сондықтан да біз бүгінгі іс-шарамызға Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің тарихшы ғалымдарын, философ ғалымдарын шақырып отырмыз. Сондай-ақ Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің ғалымдарын шақырып отырмыз. Сондай-ақ қаламыздағы мектептердегі тарих пәнінің мұғалімдерін шақырып отырмыз. Ал іс-шарамызды тыңдаушылар, бұған қатысушылар жоғарғы оқу орындарының студенттері мен мектеп оқушылары. Дешті Қыпшақ даласында туып, тағдырдың талқысыменен шетелге сатылып кеткен, бірақ шетелге сатылып кетсе де өзі өмір сүрген, Дешті Қыпшақ даласында туылса да жат елге сатылып кеткен осы Сұлтан Бейбарыстың атқарған қызметі, ислам дініне сіңірген еңбегі туралы біз бүгінгі жас ұрпаққа насихаттап айтқымыз келіп отыр. Іс-шарамыздың негізгі мақсаты осы. Бірқатар ғылыми баяндамадан соң студенттер өздерін қызықтырған сауалдарын қойып, университет оқытушыларымен пікір алмасты. Айта кетсек, биыл Сұлтан Бейбарыстың 800 жылдығына байланысты елімізде ауқымды шаралар қолға алынып, кең көлемде атап өту жоспарланып отыр. Бұл ретте Қазақстан мен Мысыр бірлесіп іске асыруға кіріскен. Мұндағы мақсат атақты қолбасшының ислам әлеміне сіңірген айрықша еңбектерін насихаттап, түркілер тарихындағы алар орнын күллі жұртшылыққа паш ету болып отыр. Нұрқанат Жарылқап, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасы.